Қостанай облысындағы Рудный қалалық ауруханасында жүрек қан тамырларына пышақсыз операция жасалады. Ал жарақат бөлімінің мамандары бірнеше бөлініп сынған сүйекті де теріні тілмей-ақ орнына салады. Мұндай жетістікке медицина мекемесінің соңғы үлгідегі құрылғылар мен жабдықталуының арқасында қол жетіп отыр. Аймақтағы алдыңғы қатарлы ауруханалардың бірі саналатын емдеу мекемесінде тілшіміз Дәуренбек Әбдібек болып қайтты. Бейнет айтып келмейді. Зейнеткер Степанида Голшина үй шаруасымен айналысып жүріп, абайсызда аяғын сындырды. Бірақ қалалық ауруханадағы жаңа құрылғының арқасында аурудың азабын көп тартқан жоқ. Эстуга аппарат арқылы сынған сүйек теріні тілгілемей-ақ бір-біріне бекітіледі. Соның арқасында жарақат жылдам жазылады. Здесь очень хорошо, уютно. Мұнда өте жақсы, жайлы. Операциядан өте жеңіл өттім. Ауруға шыдай алмайын ба деп қорқып едім. Дәрігерлер көп ұзамай жүріп кетесіз деп отыр. Қазір Эстуга аппаратымен кезекті операция жасалуда. Бұның ерекшелігі сынған сүйекті орнына салған соң жұмыстың дұрыс атқарылған атқарылмаған рентген арқылы бірден байқауға болады. Жыл басынан бері осы құрылғының көмегімен 571 операция жасалыпты. Сүйекті орнына салу, бекіту жұмысын хирург рентген аппарат арқылы көріп отырады. Теріні тілгілемеудің сыры осында. Ангиография құрылғысы да осындай тәсілмен жұмыс істейді. Жіңішке сым тәрізді түтік тамырдың ішіне жіберіліп, тарылған жерін кеңітеді, бітелген жерін тазартады. Қажет болса, сақина да салады. Өз жұмысын дәрігер монитордан қарап бақылайды. Материалдық базасы берік, маманы мол аурухананың қазір облысаралық кардиологиялық орталық деген мәртебесі бар. Бірінші январдан кейін инсультный центрді ашайын деп жатырмыз. Осы қалаға, жанымыздағы ауылдарға, райондарға, соңынан келген ауруларға бізге келеді. Біздің облыста екінші центр болайын деп жатыр. Бірінші инсультный центр областында больницада болып жатыр. Жергілікті мамандар медицина саласын мұнан әрі жетілдіре түсуді көздейді. Басты мақсат қалың көпшілікке сапалы қызмет көрсету. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.